Ассаламу алейкум, көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Үмбетәлі Меймеш, сурда аудармада Бұлбұл Қалнұрқызы, қазір көретіндеріңіз. Қаспен көздің арасында Жаңаөзенде мопедке мінгескен үш бала көлікке соғылып біреуі мерт болды. Ал ауыр жарақат алған екеуінің халі қалай? Қосшы халқы қоныс тойын тойлай алмай жүр. Қазанда баспана береміз деген әкімдік әлі уәдесін орындамаған. Себеп неде? Каспий жағалауында өлген итбалық саны 2000-ға жуықтады. Теңіз жануарының қырылуына қатысты мамандар тағы қандай болжам жасап отыр? Осы және өзге де жаңалықтарды толығырақ айтамыз. Жаңаөзенде жантүршігерлік жол апатынан 13 жастағы жеткіншек мерт болды. Ауыр жарақат алған тағы 2 оқушы жансақтау бөлімінде жатыр. Мопедке мінгескен 3 баланың жеңіл көлікпен соқтығысқан сәті бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Мектеп оқушылары көлелең шыққан көліктің бүйіріне соғылған. Оның біреуі сол жерде көз жұмған, дейді куәгерлер. Полиция арнайы сараптама тағайындап, қылмыстық іс қозғады. Жол апатына нақты кімнің кінәлі екені әзірге белгісіз. Ал дәрігерлер аман қалған 14 жастағы 2 баланың жағдайы ауыр деп отыр. Қазіргі таңда балалардың жағдайы өте ауыр. Бірақ баламыз өкпен жасанды желдету ИВЛ аппаратында. Екінші науқасымыз сознание, бірақ сан сүйегінің сынуына байланысты және қан жоғалтудың көптігіне байланысты қазір реанимация бөлімшесінде емделіп жатыр. Бұйырса сол сан сүйегіне ертеңгі күні 20-шы қараша күнге операция дайындап отырмыз. Қосшының халқы қазаннан бері қоныс тойын тойлай алмай жүр. Алда 10 жыл күткен үйін әкімдік жуықта береміз дегелі де біраз күн өтіп кеткен. Енді баспана аласың деп балаша алдаған жергілікті билік биылда пәтерсіз қалдырама деген күмән бар. Тіпті көптен бері кезекте тұрғандар кенеттен тізімнен де шығып қалғанын айтады. Үміттен гөрі күдігі көбелмен әріптес Маршат Әділжанқызы десіп келді. Ал біз мұқтажбыз, біз қаншама ақша төлеп үй жалдап жүрміз. 5 баламен де квартира ала қоймайды. Күлшат Тоқпетова 2021 жылдан бері баспана кезегінде тұр. Жалдамалы пәтерге ай сайын 160 мың теңге төлейтін көп балалы ана әкімдік табалдырығын тоздырып біткенін айтады. Бүгінде әкімнің қабылдауына келген ол атқа мінермен жол қалмапты. 25 қазанда пәтер кілтін аласыңдар деген қала әкімі уәдесін орындап үлгермей, бір апта бұрын жаңа қызметке ауысып кеткен. Баспанаға мұқтаж жандар енді жаңа әкімнен үмітті. Алайда қала басшысы мұңын айтып келген жандарды бүгінде қабылдамай, орынбасарын орнына қалдырып кетіпті. Очер жылжымағаннан біз қорқамыз. Арасына адам тығы жүре ма, не болатын? Сондай-сондай бізде сұрақтар көп. Бірақ нақты ешкім бізге жауап бере алмайды. Мына жаңа әкім келді деп қуанып едік. Міне өзім операциядан кейін зорға қисандап келдім. Әкімге деп жазды, бірақ әкім өзі жоқ. Неге қарапайым халықтың алдына шықпайды? Біздің мұңымызды неге тыңдамайды? Күлшат сияқты талайдан бері үй ала алмай жүргендердің бірі Меруерт Нұрланқызы. Ол 2 жылда кезегім тек 2 орынға жылжыды деп ашулы. Әлеуметтік осал топқа жататын жандарға берілетін пәтерлер әділ үлестірілсе, арнайы сайттың жұмысы реттелсе деп тілегін жеткізді. Үй кезегіне 2022-де тұрдым. 4 балам бар. Енді 97 болып тұрдым. 2 жылда өтті. 2 жылда 2 ғана очередке жылжыды. Қазір 95-мін. Менің мәселем тоже сол, кезек жылжымайды. Келеміз, үйлер беріліп жатыр, бірақ кезектен сайты ретсіз. Көп балалы аналар кезек мәселесіне келгенде жергілікті атқа мінерлерде мардымды жауап ала алмайсың дейді. Ал Қосшы қаласы әкімінің орынбасары арнайы сайтта бәрі ашық көрсетілді деп жағдайды түсіндіріп беруге тырысты. Электронды кезекке жергілікті атқарушы органдар да, депутаттар да, қоғамдық кеңес те әсер ете алмайды. Бәрі ашық болу үшін осылай электронды кезек жасалды. Бір кездері біздің тұрғындардың кезегіне Целиноград ауданы мен Ақмола ауылынан келгендердің кезегі қосылды. Оған дейін кезек қағаз жүзінде болды. Енді электронды кезекке кірмегендер мәселесін тек сот арқылы шеше алады. Қосшы қаласының тұрғыны Айжан Бейсекова қайтыс болған әпкесінің баласына берілуі керек баспанасын әлі ала алмай жүр. Жергілікті билік республика күніне орай 100 үйдің кілті үлестіріледі деген уәдесін орындамағанын айтады.
Ал құрылыс бөлімінің басшысы бұл мәселені жөндеу жұмыстарының уақытылы аяқталмағанымен байланыстырады. В этом году 180 квартир. Биылғы жоспарда 180 пәтер қарастырылған, оның 20-сын біз сатып алдық. Ал 100 пәтердің 67-сі толық дайын, 33 пәтердің жөндеу жұмыстары 90%-ға аяқталды. Айдың соңына дейін 100 пәтер үлестіріледі, яғни 90-ның басында комиссияға тапсырамыз. Қалған 60 пәтердің жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Олар да шамамен 90 айында әкімдікке тапсырылады. Әкімдік өкілдерінің тағы бір уәдесін алған әлеуметтік осал топқа жататын жандарға енді 90-ды күтуден басқа амал жоқ. Аршат Әділжанқызы, Нұрлан Өтеген, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Ақмола облысынан. Ақтөбеде мектеппен элиталы тұрғын үй салған құрылыс компаниясы жұмысшыларға 2 айдан бері жалақы төлемеген. Құрғылға қарап қалдық деген құрылысшылар тамақ алатын ақшасы да қалмағандарын айтады. Ал еңбекақысын күткендер компанияның бүгін ертеңінен әбден мезі болған. Ақтөбелік құрылысшылар еңбек ақысын бірнеше айдан бері ала алмай қарызға батып отыр. Кірпіш қалаушылар соңғы жарты жылда жайлы мектеп жаңа ақшам ауданының зәулім үйлерін тұрғызып, біршама учаскелерде аянбай еңбек еткен. Алайда мердігер компания жұмысшыларға тиісті жалақысын төлеуге асығар емес. Былтырдан бері осы ақшамызды ала алмаймыз, жұмысын істейміз, бірақ ақшамызды бермейді уақытында. Міне 2 ай болды, әлі ақша алған жоқ, сол аванс беріп алдап қойды енді. Әні болады, мұны болады, қашан тоқшынсын айтып отқан жоқ. Сол. Осы балдардың бәрі семинарындар ғой, бәрі квартирада жүргенде бар, ақшаларын ала алмай жүр бәрі. Школ салып жатыр, екі жерде істеп жатыр. Екеуінде ақшасын бермей тұр. Мына жақта екі этаждың ақшасы бар, ана жақта бір этаждың ақшасы бар. 6 балам бар, 3 ұлым, 3 қызым бар. Мысалға үйге барсам, мысалға ақша сұрайды. Балам, нан беш дейді. А мына жақта бізге нан беретін адам жоқ. Ақша бермейді. Сол үшін жұмыс жасайды. Құрылысшылар жауапты компанияның кеңсесіне күн сайын барып табалдырғын тоздырған, алайда мердігерден сол күйі мардымды жауап жоқ. Бүгінде жұмысшыларға компанияның заңгері шығып күте тұрыңдар деумен шектелген. Жауаптылардың айтуынша жалақының кешігуіне тапсырыс берушінің қаржыны уақытылы жібермеуі себеп болып отыр. Қазіргі таңда бұл құрылыстың госэкспертизасына кешіккеніне байланысты, одан кейін акт выполненных работы жауап, енді ақша күтіп отырмыз. Самұрық қазына констракшн бұл үлкен проект, комфортная школа деген білесіздер. Сол қазір қалай ақша түседі, осы бір-екі күнде ақша түсу керек, соның барлықтарымен толықтай 100% есептесеміз. Еңбек инспекциясының мәліметінше соңғы кезде құрылыс компанияларына жалақыны төлемеу бойынша жиі шағым түсетін болған. Ал кірпіш қалаушылардың бригадалары жұмысты қосалқы мердігер ретінде атқаратындықтан мұндай дауды азаматтық заң тәртібінде ғана шешуге болады. Енді мердігер компания өкілдері жұмысшыларға тиісті еңбек ақыларын апта соңына дейін береміз деп уәде етті. Қазірдің өзінде жұмыс беруші мұндағыларға шамамен 15 миллион теңге қарыз екен. Әйкерім Пернебек, Лейла Әуесова, Жомарт Құдайбергенов, Алматы телеарнасы, Ақтөбе. Каспий жағалауында өлген итбалық саны 2000-ға жуықтады. Бұл туралы Жайық Каспий облысаралық бассейндік балық шаруашылығы инспекциясы мәлімдеді. Мамандар теңіз жануарларының жаппай қырылуына суасты жер сілкінісі мен теңіздің ластануы себеп болуы мүмкін деген болжам шығарды. Басында кемелермен ауыратындардың кесірі ме деген де пікір айтылған. Бірақ мұның бәрі ресми себеп емес. Сарапшылардың айтуынша итбалықтардың неден өлгенін 3-4 айдан кейін шығатын сараптама қорытындысы анықтайды. Есте болса, Каспий теңізі жағалауында итбалықтардың қырылуы 24-ші қазан күні белгілі болған. Үш күннен кейін Шымбұлақ Таушаңғы курортының техникалық ашылуы өтеді. Алматының символына айналған спорт кешеніне күн сайын 10 мың адам келеді екен. Ал жылдық көрсеткіш 1,5 миллионнан асады. Шаңғы сноуборд тебуге жиналатындардың қатарында кәсіби мамандар, сондай-ақ әуесқойлар да бар. Курорт қонақтарының қарасы қалың болғандықтан қауіпсіздікке ерекше назар аударылады. Осылай деген сала қызметкерлері бүгін кездесу өткізіп, тәжірибелі альпинистер мен шаңғышылардың пікірін тыңдады. Основные травмы это, конечно, қол мен аяқтың сынуы, тобықтың шығуы ең көп кездесетін жарақат түрі саналады. Көбінде курортқа жаңадан келгендер жолдан шығып кетіп қайғылы жайтқа орынып жатады. Соның салдарынан о дүниелік болып кеткендер де бар. Сол себепті жан жаққа қарап, қауіпсіздік ережесін сақтауларыңызды сұраймыз. Ал Алатау етегі Ақұлпа мен көмкерілес сала тауға шығатын туристер саны көбейеді. Бірақ кәсібиге де әуесқойға да ереже ортақ. Тауға шығу үшін қалай дайындалып бару керек, неден сақтану керек? Дәл осы тақырыпты талқылау үшін бүгін студиямызға Алматы қаласы құтқару қызметінің құтқарушысы Болат Ғабдулкәрім мырзаны шақырдық. Қош келдіңіз, Болат мырза. Қош көрдім. Жалпы
тауға шығатын адамдар, енді қыста көбейеді ғой. Қалай дайындалып беру керек тауға, және кімдер шығады осы тауға әуес болатындар? Енді тауға таңдамайтын, шыққысы келген адам шыға береді. Және де уақыт өте тауға шығатын туристер саны артуда. Сондықтан тауға шықпас бұрын алдын ала дайындық болуын ескертеміз. Тауға шығу жалпы бару, сол жүретін жолын жайлы нақпа ақпарат жинап, түсу міні уақытын шамамен есептеп, өздеріңіздің жақындарыңызды не болмаса үй үшін келетін уақытыңызбен айтып кетуіңіз керек. Себебі бірдеңе болған жағдайда олар іздеп бізге хабар беру үшін де тауға шығу үшін ең бірінші лайықты киім керек. Ыңғайлы аяқ киім, аяқ киімнің табаны қатты, қонышымен арнайы альпинистерге арналған, немесе туристерге арналған аяқ киім болады. Соның киюге кеңес береміз. Жалпы тауға шығу дейміз ғой, енді тауға өрмелеп бәрі шығып кетпейді ғой, бәрі альпинист емес. Бірақ белгілі бір өзінің жүретін жолдары бар ма жалпы тауға шығатындардың? Белгілі жолдар болып бөлінеді бізде, иә. Арнайы туристерге арналған, және де альпинистерге арналған жолдар болып бөлінеді. Адасып кетпеу үшін қандай белгілер қойылған ол жерге? Енді адасып кетпеу үшін арнайы жолдар бар. Ол жол нақты көрініп тұрады. Маршрут деп айтамыз ғой. Жалпы сол үшін, адаспау үшін алдын ала шығатын жолың жайлы нақты ақпарат болу керек. Ол жол жайлы нақты ақпарат білгеннен кейін барып, тағы да тауға шығатын күннің ауа райын міндетті түрде білу керек. Ауа райы не көрсетіп тұр? Нашар ауа райы болса, онда кейінге қалдыру керек міндетті түрде тауға шығу. Жалпы адасып кеткен жағдайлар жиі бола ма тауға шығатындардың арасында? Өте жиі болады, иә. Жарақат алу, адасып кету. Адасып кету көбінесе неден болады? Адасып кету ол адамдар жоғары көтеріледі, шаршайды, та өте күш алады. Сондықтан да қысқа жолмен жүргісі келеді. Әрқашан да қысқа жолды емес, қауіпсіз жолды таңдаймыз, және де білетін жолды таңдаймыз. Ал олардың қауіпсіздігін қалай қадағалайсыздар тауға шығатындарды? Мысалы, жаңа жарақат алады деп жатырсыз ғой. Иә. Енді қауіпсіздігін қадағалағанда ең біріншіден адам өзінің өміріне өзі жауапты. Біріншіден дайын болу керек, не жағдай болмасын. Тауда қауіп өте көп, дайын емес адамға. Сондықтан да бізден көмек тек қана бізге хабар түседі. Осындай жағдай болды. Оның алған жарақатына байланысты біз шешім қабылдаймыз, қалай барамыз. Егер де өзіміз көтеріп алып қайтатын жағдай болса, бізде техникалар бар, жалпы бар деп айт. Иә. Жаяу баратын жағдай да бар. Жаяу барлық көп жағдайда жаяу. Әртүрлі жағдай болады. Көбінесе жаяу барамыз. Себебі техника көп жерде жүре алмайды. Сондықтан жаяу жүреміз. Ал жалпы құтқару қызметіне қай кезде тікұшақ тартылады? Енді ол адамның жарақатына байланысты. Оны көтеруге болмайтын болса, жалпы қимылдатуға болмайтын болса, онда тік сол вертолетпен барамыз ғой. Түсінікті. Ал енді таулы аймақтарда қыста қар көшкіні болады, жуықта Медеу жақтан тастон болады деген ақпарлар болды, өздеріңіз білесіздер. Таудан қысқы мезгілде қандай қауіп көп болады? Қар көшкіні ең біріншіден, одан кейін суық, одан кейінгі қауіп ол әрине қараңғы ерте батады бізге қазір. Сол үшін шығатын түсетін уақытты шамамен есептеп, кеш қалмауға тырысамыз. Уже қазір 3-4-терде кеш батып кетеді, суық ерте түседі. Сондықтан да ауыстырмалы киім болу керек, жылы киім болу керек, синтетикалық киім болу керек. Синтетикалық киім терді тез жояды, ылғалды тез жояды. Денесі ылғал адам тона бастайды. Және де ол бірінші адамға қас, ол паника. Өте көп энергия алады. Түсінікті. Қысқаша жауап беріңізші, қандай жерлерге баруға тыйым салынады қыста? Енді жоғарғы аймақтарда көбінесе қар көшкіні болу қауіп көп. Жақсы, Болат мырза, студиямызға келгеніңізге уақыт бөліп, рахмет етеміз. Рахмет сіздерге үлкен. Құрметті көрермен, таудағы қауіпсіздік мәселесін талқылаған студия қонағы Алматы қаласы құтқару қызметінің құтқарушысы Болат Ғабдулкәрім болды. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Енді Қазақстанда уақыт белдеуін зерттеуге қомақты қаржы бөлдеу мүмкін. Себебі әлеуметтік сауалнама жүргізіп, ғылыми шешім шығаруға 3 жыл уақыт керек. Елде соңғы 15 жылда нәресте өлімі 3 есе азайған. Шала туған шақалақтарды аман алып қалу үшін дәрігерлер қандай амал жасап жатыр? Еуразия кинофестивалі биыл Алматыда өтеді. Киноиндустрия кешінде қандай фильмдер көрсетілмек сәлден соң. Тікелей эфирде жаңалықтар. Елімізде уақыт белдеуі әсерін зерттеуге 160 миллион теңге жұмсалуы мүмкін. Әлеуметтік сауалнама жүргізіп, ғылыми шешім шығаруға 3 жыл кетеді екен.
Ал 120 миллион тенге балық шаруашылығын дамытуға берілмек. Уақытқа тағы уақыт керек, бірақ балыққа қатысты заң жобасын мәжілісмендер әдегенен ақ бекіп тастады. Парламенттегі жаңалықты Өмір Серікбек көтерген. Қазақстанда уақытты ауыстырғаннан кейін оның адамға әсерін анықтауға арналған әлеуметтік сауалнама жүргізіледі. Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек осы мақсатқа 160 миллион теңге жоспарланғанын айтады. Бірақ шығын екі есеге аз болуы да мүмкін екен. Оның айтуынша зерттеудің әдістемесін денсаулық сақтау министрлігі әзірледі. Бюджеттік өтінімді де солар берген екен. Заявка пришла на трехлетний. Қазіргі кезде 3 жылдық бюджетке 160 миллион теңгенің өтінімі түсті. Бірақ зерттеуге кететін шығынның көлемі 90-100 миллионға дейін азаюы мүмкін. Жақын арада конкурс жарияланады. Ал ұлттық ғылыми кеңес сауалнамаға кететін қаржының нақты сомасын анықтайды. Адам циркадтық ритмдермен өмір сүреді. Оны бәріміз жақсы білеміз. Ұйықтағанда мелатонин және тағы басқа гормондар бөлінеді. Зерттеу кезінде уақыттың ауысуы дәл осы мелатонинге қалай әсер етеді? Циркадтық ритмдерге сәйкес келе ме, жоқ па? Бұның барлығы зерделенеді. Бұдан бөлек, бүгін мәжілісмендер балық шаруашылығын дамытуға қатысты заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Құжатта балық өсірушілерге су тұтыну шығындары үшін субсидия, мемлекеттен жеңілдетілген кредиттер мен ғылыми сүйемелдеу сияқты көмек берілетіні жазылған. Ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Аманғали Бердалин қолдау агроөнеркәсіптік кешенді субсидиялаудың мемлекеттік ақпараттық жүйесі арқылы жүргізілетінін айтады. Мемлекеттік көмек шаралары тиімді болу үшін бизнес субъектілерінің қарсы міндеттемелерін енгізу жоспарланып отыр екен. Сондай-ақ вице-министр су айдындарын балық өсірушілерге берудің жаңа тәртібі қалай іске асатынын да түсіндірді. Заң жобасында су айдындарын конкурстық негізде және конкурс рәсімдерін өткізбей беру тәртібі көзделген. Су айдындарын аукциондық сауда-саттық тәсілмен электрондық портал арқылы конкурс негізде жүргізу ұсынылады. Бұл ретте Тор, қоршамада балық өсіру шаруашылықтарын құру жөніндегі инвестициялық жобалар үшін, егер инвестиция сомасы кемінде 150 айлық есептік көрсеткіш болса, халықаралық және республикалық маңызы бар су айдындарын конкурс өткізбей беру ұсынылады. Айтпақшы, Қазақстан тағы бір халықаралық банктен 85 миллиард иен қарыз алатын болды. Осыған қатысты құжат бүгін мәжіліске келіп түсті. Халықаралық қайта құру және даму банкінен алатын 545 миллион доллар 11 жылға беріледі екен. Бұл ақша республикалық бюджеттің дефициті шеңберінде ел экономикасының тұрақтылығын қамтуға жұмсалмақ. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Елімізде соңғы 15 жылда нәресте өлімі 3 есе төмендеген, бірақ сәбилердің 5% мерзімінен бұрын дүниеге келеді. Алайда салмағы аз, шала туған шақалақтардың аман-есен жетіліп кетуіне дәрігерлер барын салып жатыр. Жалпы елдегі сәби өлімінің азаюы Орталық Азия елдерінің арасында үздік көрсеткіш екен. Толығырақ Жансая Олжабектің бейне материалында. Алматы тұрғын Александра Марчевская мерзімнен ерте туған егіздердің анасы. Кесіртілігі арқылы жүктіліктің 33-ші аптасында босанғандықтан қыздары өте әлсіз болып туған. Айтуынша олардың ағзасының даму деңгейі 28-ші аптада туған балалармен бірдей болыпты. Өзі де дәрігерлерді нәрестелердің қатарға қосылып кетуі қиын болады деп алаңдаған екен. Девочка, которая у меня сейчас на руках, врачи думали, что она до утра вообще не доживет. Қазір қолымда ұстап тұрған қызымды мамандар таңға дейін аман қалмайды деп ойлапты. Бірақ дәрігерлер қолынан келгеннің бәрін жасағанның арқасында қазір балам жанымда аман есен. Екі қызға да 50 минут бойы жедел аман алып қалу шаралары жасалған. Кейін 3 күн жансақтау бөлімінде жатты. Негізі көп сырқаттанғандықтан өзімнің жүктілігім ауыр өтті. Әрі құрсақта біреуі екіншісінің тыныс алуы мен тамақтануына кедергі келтіргендіктен ертерек босануға тура келді. Елімізде заманауы жабдықтармен қамтылған жоғары мамандандырылған кешенді көмек көрсету үшін 39 перинаталдық орталық жұмыс істейді. Шала туған нәрестелерге күтім жасау медицина қызметкерлерінің жоғары біліктілігінде талап етеді. Күтімі жақсы болғаннан кейін жаңағы статистикасы жақсы болып жатыр. Қандай центрда олар туылды, бұл центрда жаңағы оснащение, оборудование деп айтамыз, сол өте маңызды. Кейін олар жаңағы салмағы примерно 1800-2000 граммға толған кезде біз оларды шығаруға мүмкіншілік жасаймыз.
Елімізде жыл сайын 22 мыңға жоқ бала мерзімнен бұрын дүние есігін ашады екен. Бұл барлық туған нәрестелердің шамамен 5%. Жүктілігі 36 аптадан аз және салмағы 1000-1500 граммнан кем туған балалар ерекше күтімді қажет етеді. Себебі олардың жетілмеген ағзасы дұрыс қызмет ете алмайды. Шала туған сәбилердің мерзімі мен салмағы тым кішкентай болса, алғашында осындай арнайы кереует кювезге жатқызылады. Себебі бұл балалар өз бетінше бір қалыпты температурасын сақтай алмайтындықтан аппарат көмегімен оны реттейді. Сондай ақ жабдықта олар оттегімен қамтамасыз етіліп, өз бетінше тыныс алуды үйренеді. Уақытына нерте босануға көбіне инфекция, күйзеліс факторлары, генетикалық бейімділік, зиянды әдеттер мен түрлі патология себеп болуы мүмкін. Медицинада қол жеткізілген жетістіктерге қарамастан, болашақ ата-аналар да салауатты өмір салтын ұстанып, денсаулығын барынша қадағалауы керек дейді мамандар. Жансая Олжабек, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне биыл 90 жыл. Қазір оқу ошағында 30 мыңға жуық студент білім алады. Мерейлі датаға орай білім беру мекемесінде инновациялық өнімдер мен жоғары технологиялық жобалар орталығы ашылды. Жалпы ауданы 5000 шаршы метр болатын хабта креативті индустрия, жасанды интеллект, стартап жобалар жүзеге асады. Тақырыпты әріптесім Гүлмарал Изатқыз жалғастырсын. Қазақ ұлттық университетінде мерейтойға орай заманауи орталық ашылды. Фараби хаб деген атаумен бой көтерген жаңа ғимаратта оқу ордасының ғылыми зерттеу институттары орналасқан. Онда дәрілік өсімдіктер, биология, нанотехнология сынды салаларды қамтыған орталықтар жұмыс істейді. Оқытушылар студенттер теориямен шектеліп қалмай, тәжірибе жүзінде білімін арттырса деген ниетін білдірді. Сондай-ақ іс-шара барысында ұлттық университеттің шетелдік компаниялармен бірлесіп жүзеге асырып жатқан жұмыстары таныстырылды. Қатынастық бізде өте кең дамыған. Бізде Қазақ ұлттық университетінде өткенде, мысалы, QS пресаммиттің өзіне 300-ден аса жаңа ректорлар, проректорлар келді. Жалпы Қазақ ұлттық университет туралы әлемдік деңгейде өте танымал. Яғни эксперттердің оң бағалары көп басқа университеттерге қарағанда. Іс-шара аясында күрделі жөндеуден өткен жатақханалар да көрсетілді. Қазір университет қалашығында 15 студент үйі бар. Оның үшеуі биыл жаңғыртылған. Барлық 15 жатақхана, жаңа айттық қой, 5800 бізде койка места, орын. Бұл барлық 5800 балаға арналған бүкіл көрпе жастық тыстар болсын, жастық түгелдей тазартылды. Толықтай ауыстырылды. Барлық жатақханалардың жаңағы тоңазытқыштары, газ плиталары түгелдей қосымша сатылып алып, барлығы жөнделді. Түгелдей ауыстырылды. Іс-шара 10 инновациялық зертханадан тұратын орталықта жалғасты. Онда ғалымдар су ресурстарының сапасын талдау, топырақ құрамын зерттеу, климат өзгерісін бақылау, қауіптің алдын алу бағытында жұмыс істейді. Сондай-ақ онда қашықтан зондтау технологиясы және қолдану Қазақ-Қытай зертханасы жұмыс істейді. Табиғат ресурстарына мониторинг жүргізетін бұл орын Орталық Азия бойынша жалғыз. Америка мен біріккен лаборатория ашылды. Биология факультетінде. Және осы жылдың өзінде 20-30 шамасында лаборатория ашылды, биылдың өзінде. Әлі де жоспарда бар бізде лаборатория ашылады. Олардың бірі робототехника лабораториясы. Сондай-ақ іс-шара аясында суперкомпьютер орталығының қызметі таныстырылды. Отандық IT саласын дамытуға сеп болатын жаңа технологиялық құрылғы әлемдегі үздік 600 суперкомпьютердің тізіміне кіреді. Одан бөлек оқу ордасының қызметкерлері химия өнеркәсібі саласындағы өзекті мәселелерді шешу үшін құрылған ғылыми өндірістік орталықтың жұмысын көрсетті. Онда Қазақстанда алғаш рет жүзеге асқалы отырған ғылыми жоба жайлы баяндалды. Гүлмарал Изатқызы, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. 17-ші халықаралық Евразия кинофестивалі биыл Алматыда қарашаның 24-і мен 30-ы аралығында өтеді. Бағдарлама аясында түрлі бағыттағы әрі шытырман оқиғаларға толы 9 фильм көпшілік назарына ұсынылады. Ал іс-шараға 8 мемлекет қатысады. Бүгін баспасөз конференциясын ұйымдастырғандар туындыларға қатысты ақпарат беріп, қазылар алқасының мүшелерімен таныстырды. Сұрақ-жауап форматында өткен басқосуда еліміздегі кино саласындағы тенденциялар мен режиссерлардың мүмкіндігі де талқыланды. Атап өтер жайт, фестиваль бағдарламасына Қазақстан атынан «Жоқтау» фильмі қосылып отыр. Драма жанрындағы туынды ұзақ уақыт жырақта жүріп, туған жеріне қайта оралған жас жұптың оқиғасын баяндайды.
біздің программада күнделікті қазақтың киносын кеш жақын сағат 7-тен бастап қазақ киноларын көрсетеміз. Оның үшін жаңа Олиара деген бұлтырдың ары жылы шыққан фильм әлі экранға шыққан жоқ болатын. Сонымен мына балалар үшін «Алтын адам» деген мультфильм. Ол да әлі шыққан жоқ болатын, бірінші көрсетімі болады. Сол сияқты бірнеше фильмдер бар. Бүгінгі айтар осы. Қандай да бір бөлісер мәліметтеріңіз болса, экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар.